Армысыздар, КТК арнасының қадірлі көрермендері, эфирді аптап сараптау бағдарламасы және оның жүргізушісі Серік Жанболат. Бұл аптада айтарлықтай оқиға аз болған жоқ. Алыстамаңыз, көрген соң көзіңіз жетеді. Жол азабын жүрген білер. По этим дорогам за 5 лет ездим. Қазақстан әлемдік рейтингте жолдар ең нашар елдердің қатарына қосылды. Сегодня я могу заверить вас, что качество дорог достаточно на хорошем уровне. Ақтөбеде жоқ. Ақтөбенің кадрлары жұмыс істей алмайды дегенді айта алмаймыз. Кейбір әкімдер әлі күнге командасымен көшіп жүретін әдеттен арыла алмай отыр. Алапеспен ауыратындар қоғамнан неге қашады? Бұнда бір қисық кімге керек дегендей бар ғой енді. Сондай болғым келмейді. Аурудан ұятты жоғары қоятын олар жұрт көзінен тасада өмір сүруде. Елімізде біраз жерге кеше қар жауды. Мамандардың айтуынша қыстың осы басталған. Яғни отын мен жанармайға байланысты айғайшудың басталғаны да басталған. Ол басталғалы қашан. Әлгі жанармай бағасы көтерілді ғой, сол кезде басталған. Содан бері энергетика министрі Қанат Бозымбаев мырзаны айналдырумен келеміз. Сабырлы, салмақты азамат екен. Мойытын түрі жоқ. Елбасының алдында жанармай бағасын түсіремін деп сөз берді ғой. Соған тырысып ақ жатыр. Бірақ Қазмұнайгаз сияқты мүйізі қарағайдай мекемеге қандай министр болсаң да сөз өткізу оңай емес. Негізі Атырау мұнай өңдеу зауыты 42-те, Павлодар зауыты қазан айында жөндеу жұмыстарын аяқтауға тиіс еді. Бітіре алмапты. Сол себепті Қазмұнайгаз оларға 90-ға дейін уақыт беріпті. Осал министр болса, екі қолын жайып, амалсыз көне салар еді. Қанат Бозымбаев көнбепті. Ол 8-ші қараша күні екі зауытты да іске қосуды міндеттеді. Әйтпесе, Қазмұнайгаздағы жауапты тұлғалар мен Павлодар мұнай өңдеу зауытының басшысы қызметінен қуылады. Бұрын соңды бірде-бір министр Қазмұнайгаз сияқты алпауытқа бүйтіп мінез көрсеткен емес. Іске сәт, министр мырза. Егер екі зауытты да, алдағапты да іске қостырып, өзіңіз айтқандай, Ресей жанармайын 154-167 теңге аралығында, Қазақстан бензинін 156-157 теңге деңгейінде ұстай алсаңыз, биылғы қыс маусымының қаһарманы сіз болатыныңызға күмән жоқ. Онда қыс көзі қырауда басқа тарифтер де өспей, бұрынғы қалпында қалады. Халықтың шын алғысын алас, шын айтам. Мынау сол үміт қоңырауы. Бұл шығысты ой таразысына тартып, түсінемендеу шатасумен бірдей дейді батыстағылар. Осы рас болар. Батыс елдері тұрмақ, өзімізді кейде өзімізде түсінбей қаламыз ғой. Түсініп көріңіз шал. Мұнайлы ел жанармай бағасын төмендету үшін күреседі. Мұнайлы елдің жолдары әлемдегі ең сапасыз жолдардың қатарында. Асфальт жасайтын қою қарамай, битум. Сол мұнайдан шығады емес пе? Бізде битумды қайда жіберерімізді білмей, еріксіз жол салуға тиіселіміз ғой. Жо-жоқ, олай емес. Дүниежүзілік экономикалық форум Қазақстандағы жол сапасын қай орынға қойып отыр дейсіз. Жүздікке де кірмей қалыппыз. 137 елдің ішінде 115-ші орындамыз. Бізді түсінудің қиын екеніне сенбесеңіз тағы бір дәлел. Мына асфальттың сынығы жаңбырлы күнгі жұмыстың куәсі. Соның дәлелі. Керек десеңіз, иісі бұрқырап, майы әлі ағып тұр. Аспаннан жаңбыр төгіп тұрғанда төсілген асфальт жолда тастай қатып жатуы тиіс пе? Жоқ, ол бөлініп осылай ыдырап кетуі тиіс. Берік Жұмабайұлының жол төңірегіндегі әңгімесі. Брат, жаңбырлы күні асфальт қалай түседі? Нормальды ма? Жыры бітпейтін жолы, жылдан миллиардтап ақша бөлінеді. Мәселен, биыл республикалық маңызы бар тас жолды жөндеуге қарастырылған қаржы 265 миллиард теңге. Бұл да жетпепті. Құзырлы органдар Қазавтожол компаниясына қосымша тағы 50 миллиард теңге сұрайды.
Бірақ бұған депутаттар қарсы. Олар басшылары жемқорлық дауынан көз ашпаған компанияға қайта-қайта қаржы құюды құп көрмейді. Вы намерены перечислить. Қазақты жолға 50 миллиард теңге бөлмексіздер. Ал бұл компанияның басшылары 1 миллиард теңге жымғырғаны. Жолдың сапасы болса нашар, сонда бұл мекемеге неге ақша бөле береміз? Депутат бекер айтпайды. Биылдың өзінде аталған мекеменің аймақтағы қызметкерлері бірінен соң бірі парамен ұсталды. Ойдым-ойдым даңғылды жөндеу орнына Қазавтожолдың Петропавл, Павлодар, Қарағанды филиалдарының басшылары мердігердің жұмысын тексермей-ақ қабылдамақ болған. Тегін емес әрине. Мәселен, Қарағандыда қабылдау актісіне көзді жұмып, қол қойып жіберу үшін 17 миллион теңге сұраған. За что принесли вам? Ну, директор Мухаммед. Мен тұрсы. Жемқоры мемлекеттің миллиондарын жымқырған компанияға қосымша ақша не үшін керек? Инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбектің уәжіне құлақ ассақ, 50 миллиард Қазавтожолдың жеке шығындарына емес, республикалық маңызы бар жолдарды жөндеуге жұмсалады дейді. По качеству дорог могу сказать, что жолдың сапа жөнінде айтатын болсам, біз соңғы жылдары нақты мәселе көріп тұрған жоқпыз. Себебі жол салатын мердігермен жұмыс қатаң жүргізілуде. Тас жол төселгеннен кейін олар 4 жыл бойы оны күтіп ұстауға кепілдік береді. Сондықтан мен нақты айта аламын, жолдың сапасы жақсы, жұмыс жоғары деңгейде жүргізілуде. Тауқыметі таусылмайтын жолға келгенде қарапайым көпшіліктің пікірі бір арнаға тоғысады. Жүргізушілердің құқығын қорғап жүрген Руслан Лазута сапасын көтермейтінін айтады. Почему такие дороги? Неге жолдарымыз осындай? Біріншіден басшылықтан бастап ұрлық қарлыққа бейім. Екіншіден бізде жол құрылысының қыр-сырын жетік білетін мамандар тапшы. Сондай қажетті техника жетіспейді. Жолдың жайын жүрген біледі, ал атқамінерлердің шұрық тесік, жамбасты ауыртар даңғылмен жүрмейтіні белгілі. Лауазымдылар іс сапарға ұшақпен, қалаберді жайлы пойызбен барады. Сол себепті жүйкені жұқартатын тас жол тек жүргізушілердің шыдамын сынауға таптырмайтын жер. Вот по этим дорогам уже 5 лет ездим. Каждый рейс баллоны выкидываем, машины делаем. От Бурбайтала до Меркет у нас 300 километров. 20 километров в час едем, дорог вообще нет. Ал Атырау өңірінде жағдай тіпті нашар. Облыста республикалық маңызы бар 990 шақырым тас жол бар. Мамандар соның 432 шақырымына күрделі жөндеу қажет дейді. Әсіресе Ақтөбе Атырау Астрахан бағытындағы 277 шақырым жүруге жарамсыз. Өйткені ел арасында өлім жолы аталып кеткен бұл даңғыл соңғы 30 жылда мүлдем жөндеу көрмеген. Если честно, то, конечно, не очень. Бұл жерде таңдайтын жолда жоқ. Барына қанағат етіп жүрміз. Еуропа елдерінің жолдары туралы әрине ештеңе дей алмайсың. Керемет. Ал мына Астрахан трассасы туралы не айтасың? Мұнымен тек жүріп көру керек. Бұл тас жолды толық жөндеу үшін 67 миллиард теңге қажет. Қазір жобалау құжаты әзірленіп жатқан көрінеді. Жалпы Атырау облысындағы күрмеуі көп түйінді шешуге 134 миллиард теңге керек екен. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша бағанағы 432 шақырымды бағана қайта жаңғырту жұмыстары бәрі біткен уақытта жолымыздың бәрі біз 90%-ға дейін біздің жолдарымыздың бәрі жақсарады деген мақсаттамыз. Бірінші санаттағы тас жол 6 қабаттан тұрады. Тақтайдай тегіз әрі сапалы болу үшін астына топырақ, қиыршық тас, құм және асфальт төселеді. Екі жолақты жолдың ені 7,5 метр болуы тиіс. Осының бәрін есептегенде бір шақырым жол төсеуге 600 миллион теңге жұмсалады. Жолайрық пен ортадағы бөгетті қосқанда 750 миллион теңгеден асып жығылады. Ал Қытайда бір шақырым жол төсеу үшін 781 миллион теңге бөлінеді. Сомасы шамалас, сапа әртүрлі. Айта кетейік, өзге елдер қиыршық тасты сырттан сатып алса, ал бізде бұл құрылыс материалы өзімізден шығады. Бірақ баға сонда да қымбат. Қазақстан аумағында республикалық маңызы бар жолдың жалпы ұзындығы 23700 шақырым. Оның 88% қанағаттанарлы жағдайда екен. Ал осы жылы Астана-Өскемен, Астана-Ақтау, Жетібай-Жаңаөзен сияқты 11 даңғыл жөндеуден өткізіледі. Оған халықаралық қаржы ұйымдарынан 1 миллиард 800 миллион доллар қарыз алу көзделген. 23000 километрдің 33% бірінші және екінші санатты жолға қайта жаңарту жұмыстарын жүргіздік. 16 жылы 290 орталық оңтүстік бағыты бойынша біз 294 шақырым жолды пайдалануға бердік. Мемлекет көлік инфрақұрылымын дамытуды бір кісідей ақ ойлайды. Жолдарды жөндеу үшін жыл сайын қомақты қаржы да бөледі.
Бірақ оған кейбір жауапты мекемелер немқұрайлы қарайды. Кесірі Нұрлы жол бағдарламасына тиіп жатыр. Ұлттық компаниялардың қызметінде жариялық болса, сыбайлас жемқорлыққа жол берілмес пе? Сондай-ақ, квазимемлекеттік сектордың қызметіне қоғамдық бақылау жүргізетін уақыт жеткен секілді. Ең қызығы, елімізде тозығы жеткен тас жолдардың тізімі жасалмайды. Сондықтан Қазавтожол компаниясы қай облыста жол апаты жиі болады, соған қарап жол сапасын бағалайтын көрінеді. Қазір жолы қауіпті өңірлер көшін Алматы облысы бастап тұр. Бірақ бейресми дерек бойынша еліміздегі сапасы сын көтермейтін жолдар әсіресе еліміздің батысында көбірек. Берік Жұмабайұлы, Елнұр Хасиман, Аптап. Қызық, заманына қарай адамы. Қазір идеологияның өзі де жаңарып келеді. Мысалы, жол салу ұлттық идеологияның өзегі десем, сенер ме едіңіз? Біле білсеңіз, 30-шы жылдары неміс билігі жұрттың жүрегін жаулап алуды керемет жол салудан бастаған екен. Америка ұлы тоқырау деп аталған дағдарыстан шығу үшін айқыш-ұйқыш жол салды. Бізге де осы идеологияны, яғни инфрақұрылымды көбірек ойлану керек шығар. Біздің көлеңкедегі кісі де солай ойлайтын сияқты. Ой, бізде жол салуда бір ерекше адамдар жасайды. Жолды технологиясында бізде ерекше елде жоқ, дүние жүзінде жоқ шығар біздің технология сияқты. Қыстың ортасында судың үстіне асфальт салудың өзі деген ол миға кіріп шықпайтын нәрсе ғой. Олардың бәрін қабылдап алатын біздің чиновниктердің вообще ерекше жігіттер ғой. Соны қалай қабылдап алады деймін бе? Жаз бойы жатады, бәрі отпускіде, ешкімге шаруа жоқ. Қалай күз басталады, бізде басталады теремон. Аптадароз деп қазамыз оны, жарты ай. Сосын бір-екі жұма оны варит етеміз. Ар жағына тексереміз ол, қайттан тесіліп қалады, қайттан варит, сөйтіп жүрген күз болады. Күзде соны ойбай, опыр-топыр уақыт келіп қалды, жылу беру керек, су беру керек. Оның бәрін көмейміз бір күннің ішінде топырлатып. Сосын бетін асфальт төсеп тастаймыз да риза қабылдап алады бәрі. Довольный бәрі. Сосын күзде бірінші жаңбырда оның жаз бойы салғанның бәрі опырылып қайтадан түсіп кетеді жердің астына. Оның технологияны бірінші трамбауат етпей ма, өзі нелер болу керек қой негізі. Ол қарапайым мына жұмысымыздың артында әңгіме болсын енді айтайын. Жаз бойы жатты. Қозы бір айдың ішінде ойбай мына жерден тұрмаз жасауымыз керек деп қаздайды тартылады. Қанша машина жүруі невозможно мына жерден. Оны бір екі күнде жасады да көміп тастады. Мына кешегі жаңбырда опырылып та кетті. Оны мен күнде жүріп жүрген адам мен көріп білемін, ол жерде яма бар екенін мен білемін. Айналып өтемін, ол жерге жақындамаймын. Қазір сумен толып отыр, банаға жатқанда көрдім, суға толып тұр. Байқамай бір адам басқа бір жерден қонаққа келген адамдар болсын да білмейді да. Басқа жерден келген адамдар болса, ол білмейді, ана жерге түседі де кетеді. Ол кімнен соттасады ол адам сосын? Батыс Қазақстан жаққа қонаққа барған жазда. Ой, керемет, тек қаладан шықтың асфальт. Жүріп келдік бір екі жолдан кейін асфальт бітті. Қара топырақ, ала топырақ шаң. Бір енді кеткенде бір өтірік айтпасам бір 600 метрдей асфальт жоқ. Содан басталады да қайтадан асфальт керемет. Содан енді ауылға барғаннан кейін адамдардан сұрайсың ғой, жігіттерден, шопыр балаларынан сұрайсың. Мына жерге неге асфальт жетпей қалған ба деп. Сонда олар айтады, бұл жер нейтральный полоса деп күледі өздері. Прикол ұстайды ғой. Бізде наоборот жасалынады. Бізде бірінші асфальт төселінеді. Керемет, ол басқа бір көшені қырып алып келеді де. Сол жер біздің екінші көше төсейді. Кәдімгідей қатырып бәрін төсейді. Сосын күз болғанда естеріне түседі ғой деймін. Труба қазу керек. Трубасын ауыстырмапты ғой. Әйдет сосын труба қазамыз. Оны ауыстырамыз, үйтеміз, бүйтеміз, сосын баяғы әңгіме сол қайтып келеді. Бір айдың ішінде опыр-топырын шығарып бәрін көміп тастайды. Бірінші жаңбыр, бірінші қар жауғанда ол төсегеннің жұмысын бәрі сол жердің астына кетеді, сол бәрі ақша. Ең болмаса бір технологиясын оқитын бір мамандарды білмеймін, сол жол тексеретін адамдар вообще түсіну қиын қазір. Былай қарап тұрсаң бір любой оқымаған адам білетін сияқты сол шаруаның бәрін. Бірінші баяғыда бала кезімізде бірдемені көмгенде де әкеміз айтушы еді ғой, кішкене артығымен томпайтып көм деп. Ол жер ертең отырады, жаңбыр жауғанда отырады. Сол технология ғой, жерде де сол ғой енді.
жылына бір 3-4 рет қадырпысын амортизаторларын ауыстырмасаң, қазіргі жолдарда идеальный жол жоқ бізде. Қарапсың. Мына центральный көшелерде бар енді. Мына қаланың шетіне шықсаң, қаладан бір 2 шақырым шықшы енді. Ладно, 10 шақырым шықсаң, әр жағында болды. Жол жоқ. Бұл 5 жыл емес, 10 жыл. Кейбіреулер айтады, технология бойынша 3 жыл сайын асфальт ауыстыру керек деп. Кейбіреулер айтып отырады, не істейсің ғой әңгімелерді. Мына жерде 3 жыл тұрып, 4-5 жылдан өтіп кеткен ғой өзі. Асфальт төселмеген дейді, асфальт бір қарапайым бір тегістеп қойса екен, ямын ішіне ремонт дегендер бар, қазір ондайды жасамайды ғой. Баяғы мына центральный көшелер, шенеуніктер жүретін жерлер жыл сайын, 3 жыл сайын, 2 жыл сайын асфальтын ауыстырып жатады. Сылпытып сол 1-3-4 көше айналып келген соң қайта-қайта жалай береді, жалай береді. А мына қаланың шетіне или мына қаланың төмен жағына қайта бір. Бірінші Алматыдан төменірек түсіп көрсең жол жоқ қой. 10 жыл болып кеткен асфальт, сұрық тесік, жыл сайын әйтеуір сол судың үстіне, қардың үстіне әйтеуір күрекпен әкеліп салып, күрекпен соғып табап кетеді, көктемде қайтадан ішіп кетеді сол. Ой, біздің асфальттар қазір қарға да жабысатын сияқты қой, қарға да судың үстіне де ыстықтай әкеліп салып жатады. Соған қарағанда біздің асфальт мықты ма деп есеп көремін. Клейі көп па, судың үстіне жабысып қалатын ерекше асфальт қой бізде деген бәрі. Дұрыс па, әлде бұрыс па білмедім. Бірақ жоғары лауазым иелерін шахмат фигураларына теңейтіні анық. Ал биліктегі ауыс түйісті фигуралардың өзгеруімен бейнелейді. Бұл аптада еліміздегі бас партия маңайында әлдеқандай қозғалыстар басталған сыңайлы. Бұл не? Еліміздің саясат тақтасында саяси партиялардың ойыны жандана бастайды деген сөз бе? Астанаға сол жағалауға сөз береміз. Тікелей байланыста Ербол Сейілхан. Ербол, Нұр Отан партиясы саяси кеңесі мәжілісінің өтуі сарапшылар қазір сансаққа жүгіртіп жатыр. Я, әлде қандай бір сайлаудың ауылы алыстау. Онда бұл бас партияның қандай саяси додаға дайындығы деп білеміз бұны. Әрине пікір әртүрлі. Кейбір сарапшылар нұротандықтардың бұл жиналысына дауыл алдындағы тыныштық деп баға берді. Иә, сіз атап өткендей, әзірге сайлау туралы сөз қозғауға шынымен де ертерек, дегенмен бұл саяси аламанға әзірліктің басы болуы да ғажап емес. Өткені кіл элита мүшелері жиналған басқосуда көтерілген мәселелерге қарап осыны аңғаруға болады. Оның үстіне Нұр Отанның саяси кеңесі ескі сүрлеуден бас тартуға бекінді. Яғни жаттанды ұранмен алақайлаған науқаншылдық дәурені өткен партияның идеологиясын жасайтын саяси технологтар да түсінген сияқты. Қысқасы, жетекші партия халық қамын күйттейтін ұйым ретінде таныла беруі тиіс. Партия болашақта да елдің етіне болып, халыққа қалтқыз қызмет етуді жалғастыра береді деп сенеміз. Алдымызда көп шаруалар бар. Қажетті бағдарламалардың барлығы қабылданды, өздеріңіз білесіздер. Дегенменен қазіргі жағдайда дүниенің ғылыми техникалық дамудың жаңа саласына бүкіл әлем түсіп отырған кезде біздің де алға қойған мақсаттарымыз аз емес. Сондықтан осының бәріне партия басшы болып, жергілікті жерлерде саясатты түсіндіруге қажет. Түбегейлі өзгеріске қатысты жоспар әзірге қағаз жүзінде қадау-қадау міндеттердің қалай жүзеге асатынын дәл қазір белгісіз, бірақ билік партиясы жұмыстыу тәсілдерінің ескіргенін мойындайды. Сондықтан партияның құрылымы бастан аяқ реформалау көзделіп отыр. Соның ішінде ақпараттық үгіт-насихатты күшейткелі жатыр. Дәстүрлі телевизия мен газеттен бөлек еліміздегі ықпалды күш интернеттегі электорат үшін де бел шеше күреспек. Бұл үшін миллиондаған оқырманы бар, елге сөз өтетін блогерлерді ақпараттық майданның сарбаздары ретінде пайдаланғысы бар. Осыған қарап, журналистен көрі блогерлердің атағы асқақтай дейтіндердің болжамымен келіспеу қиын. Осылайша Нұр Отан жаңғыруға қатысты ауқымды жоспарын жариялады. Бұл ұйымның қарсыластары арасында белсенділікті арттырары сөзсіз. Алайда көп жылғы тәжірибе көрсеткендей, саяси күштердің тек сайлау қарсаңында ғана жанданатыны белгілі. Оның үстіне қазір саяси алаңда билік партиясымен бәсекеге түсетіндей ықпалды ұйым да қалмады. Заты түгілі аты да ұмытыла бастағандар қазір мүлдем үнсіз. Алматы. Ербол, рахмет.
Астанадан сол жағалаудан біздің тілшіміз Ербол Сейілхан тікелей байланыста болды. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз. Саясаттың тақтасы саяси партия болсын. Онда мынадай фигуралар ортақ мақсатқа бірлесіп қызмет етеді. Бұлар я ақтың, я қараның командасы. Ал мына өмір экономика, әлеумет, бітіспес саяси күрес емес қой. Ол жерде біреуді команда болып жабылып жеудің қажеті шамалы. Олай болса біздің әкімдер мен шенділер командалық әдіске неге құмар? Елден жасыратыны болмаса, неге өз жақтастарын жинауға мүдделі? Елбасы жаңа басшының орынбасарынан бастап, күзетшісіне дейін команда болып, шұбырып жүруіне тыйым салған. Тек көмекшісін, кеңесшісін және баспасөз хатшысын алып жүруге рұқсат бар. Сонымен бұл талап қаншалықты орындалып отыр? Әкімдер мен лауазым иелері командалық тәсілден бас тартты ма? Жаңалық ақаштың сараптауы. Шенеуніктердің қызмет ауыстырса, шабармандарымен шұбырып жүретін әдеті бар. Жалпақ тілмен айтқанда, мұны командалық көшіп қону дейді. Оның білікті мамандарды өсіруге, жемқорлықты өшіруге кедергі келтіріп жатқанын елбасы талай рет айтты. Тіпті ол үшін мемлекеттік қызметкерлерге арналған арнайы заңда қабылдан. Бір әкім өзгерсе, бір министр өзгерсе, артынан шапқылап бірге тобырменен алып келеді. Біреуі жақыным, біреуі тұсқаным, біреуі досым, біреуі анау-мынау. Сөзің оған өтемайды. Коррупцияда, барлығыда солардан шығады, сонымен өзіңді құртады алып келетті. Біз көріп отырмыз жан жақтан. Бұл үрдістен арыла алмай жүргендерін аймақ басшылары да мойындайды. Апта басында Астанаға барған Ақтөбе облысының әкімі Бердібек Сапарбаев сенімді серіктерін аймаққа келгенін жасырмады. Әсіресе оңтүстік пен шығыс Қазақстан облыстарында қызметтес болған таныстарын жанынан тастағысы жоқ. 2 жыл ішінде 5 орынбасарының 3-ін шеттен алдырған. Мәселен, облыс орталығын басқаруды Шымкентте көмекшісі болған Ілияс Испановқа жүктесе, оның 1-орынбасарын Өскеменнен шақыртыпты. Қазір тіпті Ақтөбеде аудан әкімдеріне дейін сырттан алдыру сәнге айналған. Ақтөбенің кадрлері жұмыс істей алмайды деп айта алмаймыз. Но бірақ бізге берілген тапсырма бар. Жаңа айттым ғой. Ең бірінші экономиканы дамыту керек, сол арқылы халықтың тұрмысын жақсартуымыз керек. Сол үшін енді қолынан іскерлерін кісілерді тағайындауымыз керек. Среди моих заместителей есть Ахтюбинский, среди начальников департамента тоже есть Ахтюбинский. Нөкерлерін жанынан тастамай жүретіндердің бірі Атырау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев. Оның бұған дейін Батыс Қазақстан облысын басқарғаны белгілі. Әуелгіде команда жасақтамаймын, бірақ нақты себептерге байланысты ауыс-түйіс болар деген. Оның пікірінше бәріміз бір елдің азаматы болғандықтан оңтүстіктен немесе солтүстіктен қаптады деп даурығуға болмайды. Еліміздің оңтүстігінен немесе солтүстігінен жұмыс істеуге келген мамандарға қиқаюдың қажеті жоқ. Бұл трайбализм. Барлығымыз бір елдің азаматтарымыз. Облысымызда денсаулық сақтау саласында мамандар жетіспей жатса, осында басқа өңірлердегі мамандар тартамыз. Дейтұрғанмен облыстық спорт және дене шынықтыру басқармасына сол Батыс Қазақстан облысынан дәл осы қызметті атқарған Азамат Бекет басшы болып келді. Содан кейін Атырау қаласының тізгінін Серік Шәпкенов ұстады. Ол да Батыс Қазақстан облысында көптеген басшылық қызметті атқарған. Денсаулық сақтау басқармасы мен Атырау әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясында да ауыс-түйістер болды. Әкімдіктегілер мұндай ауыс-түйісті былай түсіндіреді. Біздегі 24 басқарманың 3-і конкурс арқылы Батыс Қазақстан соңғы жұмыс орны Батыс Қазақстан облысынан болып келді. Олардың бәрі конкурстың нәтижесінде тағайындалды, барлығы заңның аясында. Тәжірибелі әкімдердің үйренген адамын үйірден шығарғысы келмейтінін аңғардық. Қай қызметте болмасын, белгілі бір тұлғаларды жанынан тастамайды. Бұл жағынан Қызылорда облысының басшысы Қырымбек Көшербаев кендемес. Қазіргі орынбасары Евгений Ким мен аппарат жетекшісі Марат Елмұхановты Батыс Қазақстан облысы мен Маңғыстауды басқарып тұрған кезде де ертіп жүрген. Жыл басынан бері 4 облыстың әкімі ауысты. Олар да өзгелерден қалыспайды. Ақмола облысының әкімі Мәлік Мырзалин 7 лауазымды
тұлғаны ауыстырып, алтауын басқа аймақтан алдырыпты. Маңғыстау облысының әкімі Ералы Тоғжанов та қарамағындағы 8 басшыны ауыстырған. Ал олардың орнына жаңадан тағайындалған алтауы өзге аймақтың тумалары. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов 9 бастықпен қош айтысқан, бірақ тек 2 лауазымды тұлғаны сырттан әкелді. Солтүстік Қазақстан облысындағы Құмар Ақсақалов болса 6 басшыны тағайындап, 3 лауазымдыны сырттан алдырған. Жоғардағы басшысы ауысса, төмендегі сенімнен шыққан қызметкері тыпыршып отырады. Өйткені командалық көшу ұғымы қалыптасып қалған. Бұған заңмен де толық тыйым салынбапты. Тек шектеу бар. Саяси мемлекеттік қызметкер жаңа қызметке ауысқанда өзімен бірге жаңа қызметіне тек кеңесшісін, көмекшісін және баспасөз хатшысын ғана алып кете алады. Ал әкім орынбасарлары мен басқарма басшылары байқау арқылы тағайындалады. Бірақ белгілі саясаткер Амангелді Айталы бұл жүйеге күмәнмен қарайды. Қоғам қайраткерінің айтуынша, әкім қаралар ол жерге өз танысын ғана тықпалайды. Осының кесірі білікті мамандардың өсуіне кедергі келтіреді. Негізі мынау конкурс байқау жүйесі, аты конкурс, заты әкім басшы кіммен жұмыс істегісі келсе, сол конкурстан өтіп тұр. Бұл жаңағы конкурстық жүйенің де бір кейбір осал тұстарын меңзеп отыр. Патриотизм деп жатамыз ғой, жергілікті елдің өзінің де намысы бар. Өзінің де мақтанатын азаматтары бар. Сондықтан былай топтап алып келіп, жергілікті кадрдің мүмкіндігін пайдаланбау, ол айналып келгенде еліміздің, халқымыздың өсуіне өзінің көлеңкесін түсіреді. Лауазымды қызметке байқау жариялануын жарияланады, бірақ қалың көпшілік кімнің басшылық орын тағы үшін сынға түсіп жатқанын біле бермейді. Ең бастысы, сол өңірде әкімнің батасын алғандардың бағы жанатыны шындық. Сондықтан мемлекеттік қызметке өз ісінің білгірі, нағыз бесаспап маманның келгені жөн дейді жұртшылық. Жаңалық Ахаш, Жанар Низамудинова, Мейрамбек Симанов, Аптап. Орынтақ иелерінің командадан бас тартпауының бір себебі бар. Олар бюджеттің игілігін бірге көреді. Сөйтеді де, мынадай арқыраған джипке мініп алып, бірге көшіп жүреді. Рахат қой, бір өзі 24 миллион теңге тұрады екен, оған өз қалтаңнан қаржы жұмсап керегі не? Қазынадан ал да қалағаныңша міне бер. Әйтпесе, мына ғажап деректі басқаша қалай түсіндіруге болады. Биыл біздің шенділер импорттық автокөлікті өткен жылмен салыстырғанда 7,5 есе көп алыпты. 7,5 есе. Яғни 2016 жылы 67 қымбат темір тұлпар алса, биыл 508. Мемлекеттік мекемелер мен ұлттық компаниялар шетелдік көлікке 7 миллиард теңге жұмсауға дайын. Бірақ неге міндетті түрде импорттық көлік, неге отандық көлікке мінбейді? Дамыған елдерде отандық көлікке міну мақтан емес пе? Бір жағынан отандық өндіріске қолдау, екіншіден жарнама. Сондықтан тек отандық көлікке мінеміз деп ұрандататын уақыт келген сияқты. Биік орынтаққа қол жеткізу мемлекеттің қаржысын есепсіз жұмсауға берілетін құқық емес. Ондай құқық атымен еш уақытта болған да жоқ. Солай. Қазір жарнама. Ұзамаңыздар. Айтарымыз әлі көп біздің. Приехала скорая вот на вызов. Доктор не в состоянии выйти даже. Куда вы собрались? Куда вы? К ребенку собрались, что ли, в таком состоянии? А? Доктор? Бұрын дәрігерлер неге бетін бетпердемен тұмшалап жүреді деген сұрақ туындағанда, жауабын вирус жұқтырмау үшін деп ойлайтын едім. Соның шын жауабын енді таптым. Ешқ басын дейді екен. Әрине әзіл. Бірақ жаңағы оқиғаға қаратып айтар болсақ, шындық екенді анық. Біздің медицина саласы қайда бара жатыр? Біз соны таразылап отырмыз ба? Әлем қайда, біз қайдамыз? Медицинаның бірінші және басты міндеті не өзі? Олжас Байжанның сараптауы.
Сырты мектеп, іші емхана. Бұл Өтеген Батыр кентінің тұрғындары үшін қалыпты жағдай. Жарты жыл бойы бас ауыры балтыры сыздаса, олар балалар оқитын мектепке асығады. Қанша асықса да ұзын сонар кезекте тұруы керек. Ал дәрігердің қабылдауына жеткендері мәселесін жекеге емес, жалпыға жария етуге мәжбүр. Себебі бір бөлмені 5 түрлі дәрігер бөлісіп отыр. Оқушылармен жағаласы білім ошағына еміздеп келгендер ауруын асқындырып алмауды ойлайды. Үйткені қуықтай жерде науқастың денсаулығын тексеруді айтпағанда дәрігерлердің өзі айналып жүре алмайды. Адамдар көп кабинет білмейсі қайда баратынын осылай отыр. Қазіргі обстановка мына не болып тұр ғой? Тар болып тұр, тар. Бір кабинетте 2-3 маманнан отырады дейді. Да, иә. Қазір солай. Алматыға Тақау аудан орталығында аурухана жоқ емес, бар, бірақ жөндеуге жабылыпты. Сондықтан уақытша мектеп ғимаратына орналасты. Дертіне дауа іздегендер апталап кезек күткенін айтады. Я уже неделю хожу, толкона нету к хирургу, нету толкона. Нейропатолог, как у листов. Келесно? На! Жоқ! Вот такое нельзя, мы люди старые, больные. Сіздің мұна регистратураның обращениесі өте наша, өте наша. Біз көргенде бұл дәліз адамға лық толы еді. Ғимарат ауруханаға емес, құдды бір қараусыз қалған нысанға ұқсайды. Оның үстіне айналадағы қоқыста меңіндалайды. Санитарлық талапты сақталмағаны көзге ұрып тұр. Тұрғындарға медициналық көмек көрсету мақсатында мектеп ғимараты кеңдігіне байланысты қолайлы болып табылады. Тазалық талаптардың сақталмау себебі қазіргі уақытта көшу жұмыстары басталған. Сондықтан үстел парталар ретсіз тұрды. Тіпті жауаптылар бір бөлмеде бірнеше маманның сырқатты қабылдауында ешқандай сөгеттік жоқ дейді. Кабинеттер жетіспей жатыр. Бізде осындай жағдай болып жатыр қазір. Бірақ ол енді өзіңіз қарап көріңізші, мысалы хирург, детский хирург, окулист, лор, барлығы бір кабинетте отыр. Ал бірінің ауруы біреуіне жұғуы қалай болады? Бұл заразный аурулар емес. Нарколог коридорда отыр даже. Нарколог коридорда. Наркологты коридорға тоже можно принимать. Ал аурухананы күрделі жөндеуден өткізуге 885 миллион 136 мың теңге бөлінген деседі. Жұмыс ақпан айында аяқталуы тиіс. Науқастардың наразылығы әсер етті ме? Әйтеуір мұндағылар осы аптада бұрынғы ғимаратқа қайта оралды. Бірақ тар жерден шаң жерге көшкеннің тірлігін елестетеді. Бұған дейін мектепке жүгірген жұрт енді қызу құрылыстың арасында дертіне дауа іздеп жүр. Облыстық денсаулық сақтау басқармасындағылар күрделі жөндеуден хабардар. Ремонт сейчас секунд. Поводу портала. Был прием скомпонован. Денсаулық сақтау саласындағы салғырттық мұнымен шектелмейді. 100 мектеп, 100 аурухана мемлекеттік бағдарламасы бойынша салынған емдеу мекемелері де кемшіліктен кенде емес. Мәселен, Шығыс Қазақстан облысындағы Глубокай кентінде бой көтерген аурухананың 1,5 айдан кейін іргетасы сөгіліп, қабырғасы қақырап кетті. Бұл 2 миллиард теңге жерге үшті деген сөз. Ал құрылысқа жауапты компания аяқ астынан банкрот болып, жабылып қалған. Осыған ұқсас жағдай Атырауда да бар. Алға ауылында қыруар қаржыға салынған емхана бүгінде ешкімге керексіз. Үйткені іс жүзінде бар, құжатта жоқ. Бар пәле жұмысын шалапыла аяқтап кеткен құрылысшыларда. Яғни су құбырын дұрыс тартпаған, сылағы сапасыз, іргетасы әлсіз. Ал мердігер мекеме кепілдік мерзімі бітті деп міз бақпай отыр. Сондықтан әкім қаралар сапасыз болса да ғимаратты пайдаланудан басқа амал таппай отыр. Балансты жоқ болғанмен де ауылда қазір емхана жоқ, біз қабылдауымыз керек. Бұл кезінде астында құйылған банағы фундамент дейміз ғой, соны мүмкін содан бір қате кетті ме. 2008 жылы қабылданған 100 мектеп 100 аурухана бағдарламасы жоспар бойынша 3 жыл ішінде толық аяқталуы тиіс еді. Бірақ оны іске асыру үшін 8 жыл қажет болды. 287 миллиард 300 миллион теңге бөлініп, осы қаржыға 99 нысан салыныпты. Бөлінген қаржыны қалтаға басқандарға 34 қылмыстық іс қозғалды. Яғни шамамен әрбір үшінші медициналық мекеменің құрылысы тергеумен қатар жүрді.
Аурухана ғимараты талапқа сай болып жатқанда кадр тапшылығы кесек көлденен шығатыны тағы бар. Алматы облысына қарасты Таңбалытас ауылында су жаңа емханада тіс, көз дәрігері мен терапевттің кабинеттері әлі күнге дейін бос. Қажетті маман болмаған соң аяқ қолы сырқыраған ауыл тұрғындары таяқ тастам жердегі емханаға емес, алыстағы аудан орталығына ағылуда. 36 жыл біз осының оты мен суына кіріп шықтық. Біз неге сокращение боламыз? Біздің сұрағымыз сол. Ең қызығы, кей өңірде маман жетпей жатса, енді бір жерде ақ халаттыларды жаппай қысқартып әуре. Қызылорда облысында жаңа жылдан бастап 208 санитар жұмыссыз қалатын түрі бар. 25 келгенде басқа енді жұмыс тауып бермейді. Баласы жұмыстан шыққаннан кейін өз күнім көретін үшін өмірім бар ма, өліп қалам ба? Ал басшылар мұны медицина саласын оңтайландыру деп түсіндірді. Сондықтан қысқартудан аман қалғандары енді тек еден жуумен айналысатын сияқты. 88 бізде қалады. Қалғаннан кейін олар тек қана техничка болып қалады. Бұрынғыдай вызовқа шықпайды. Елімізде бюджет қаржысының игерілмеуі, талан-таражға түсуі, бекітілген мемлекеттік бағдарламаның созбаққа салынуы үйреншікті жағдайға айналып бара жатқандай. Өйткені атыдардай 100 мектеп 100 аурухана бағдарламасы бойынша шамамен әрбір нысанға 3 миллиард теңгеден бөлінген. Бірақ миллиардтар жұмсалған мекемеге жыл өтпестен миллиондарға жөндеу жұмысын жасауға тура келеді. Олжас Байжан, Талап Балтабек, Мұрат Шынасылов, Аптап. Міне мынау кәдімгі қоңырау. Осындай қоңырауды ортағасырлық Европада жұқпалы ауру мен алапеспен ауыратын адамдардың мойнына тағып қоятын болған. Сондықтан да қоңырау сыңғырлап келіп қалғанда ондай адамдардан ат тонын ала қашады екен. Ал біз бүгін бұл қоңырауды тұраға ашу үшін емес, сол адамдарға назар аударту үшін соғып отырмыз. Біздің тілшіміз Ербол Тұрымбет Қызылорда облысындағы еліміз бойынша жалғыз емханада болып қайтты. Қазақ республикалық лепрозория Қызылордадан 25 шақырым жерде қаладан оқша орналасқаны, сырттай қарағанда қарапайым емханадан ешқандай айырмасы жоқ, ал іші өзінше қайнаған өмір. Қайнаған өзгеше өмір. Мұнда біреулер емделеді, ал енді біреу өмір сүреді. Үйі де, тіршілік ортасы да осы жер. Жасы 70-тің екеуіне жеткен Жақсылық атай жас күнінде баян тартып, талай сахнада ән шырқапты. Бірақ өмірінің соңғы 45 жылы осында. Тек осы мекенде өзін еркін сезінеді. Өйткені аурудан көрі ұяттың салмағы ауыр. Әбден психикасы есіп тастаған. Біреудің жаман деген сөзін естігің келе ма? Мына бір қисық кім керек дегендей бар ма енді? Сондай болдың келмейді, одан көрінбей ақ қояйық. Тірілей өлген болып жүре керек. Тағдырдың айтқанына көніп осында жатырмыз. Бұл кеселдің ерекше белгісі бар. Пышақпен кессе де, инемен тессе де науқас ауруды сезбейді. Себебі жүйке талшықтары өліп, қан дұрыс жүрмейді. Артынша денедегі бактерия ағзаны шірітуге көшеді. Тағы бір ерекшелігі бұл тек адамға тән сырқат. Айрықша ауруханада жатқандардың дені Қызылорда облысының Арал мен Қазалы аудандарының тумалары. Лепраның біздің елдегі ошағы да осы Атырап. Сонымен қатар Атырау облысының Құрманғазы мен Жылой аудандарынан да көп табылғаны. 1929 жылы осы лепрозория салынған кезден бастап, сырқаттың бәрі осында ағылады. Әуелде жараны емдеудің әдісі табылмай, оларды құр елден аулақ ұстағаны көпті мазалайтын сауал, бұл дерт біздің арамызға қайдан келді? Әркімнің ойы әр саққа жүгіреді. Теңізге не құйып тұрады мына Сырдария. Иә, сол кезде не деген болған? Андатыр. Андатыр, андатыр құсып, соның құсын балық жеген. Иә, соның балық та ауырған, адам да ауырған. Жалпы орта ғасырларда Еуропада алапеске шалдыққандарды елден екшелеп, мойнына қоңырау таққан. Онысы аулақ жүрейік дегені. Қорқынышты кесір қазақ даласында кездеспеген. 18-ші ғасырда орыс зерттеушілерінің жазып қалдырған дерегі бар. Мамандар бәле бір келсе, 19-ші ғасырда жайық пен аралда балық аулаған жат жерліктерден келуі мүмкін деген пікірде. Бұл микобактерия сырысты. Ненің төмендігін, иммунитеттің төмендігін жақсы көретін мегабактерия. Именно иммунитеттің төмендігін алып келген себебі барлығы бір жерде жататын адына скучность адына. Екіншіден ертеңгісінде балық, түсте балық, кешке балық, однотипное питание.
барлығы келіп тұр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, бүгінде әлемде лепрамен ауыратын адамдар саны 20-22 миллион аралығында. Олардың ішінде Үндістан, Бразилия және Индонезия ұсақ аралдармен қосалғанда көш басында. Қанық көктүс соны білдіреді. Одан кейін ауру Қытай, АқШ, Латын Америкасы мен Африканың біраз мемлекетіне дендеген. Ресейде ауыздықталған. Ал біздің ел сары түсті, яғни жаңа науқастар жоқтың қасы дегенді білдіреді. Бұл аурудан түбегейлі жазылып шығатын ем жоқ дегенмен, әзірге белгілі емнің ең тиімді түрін 1954 жылы ағылшын ғалымдар тапқан. Оған сульфонды препараттар қолданылады. Сол уақыттан бүгінге дейін әлемде және Қазақстанда мына дәрінің көмегімен осы аурудың таралуы күрт төмендеген. Лепрозоридің алғаш ашылуымен науқас саны анықтала бастады. 1950 жылдары 1700-ден асып кеткен. Тек дәрі пайда болғаннан кейін барып азая бастады. Бүгінде еліміз бойынша 401 адам есепте тұр. Соның 75-і Қызылорданың іргесіндегі ауруханада емделеді. Сол 75-інің 35-і аурухана ішінде тұрақтап қалған. Елімізде қауіпті кеселдің алдын алу үшін ең басты мәселе миграция болып отыр. Өйткені аталған кесел көп тараған елдердің біразымен саяси экономикалық байланысымыз бар. Екіншіден, лепраға келгенде дәрігерлердің тәлімі мен тәжірибесі тайыздау. Үшіншіден, лепрофобия. Мұндай үрейден арылу керек дейді мамандары. Адамның тәнінен бұрын жанын жегідей жейтін дерт туралы жазушылар да қалам тербеген. Тынымбай Нұрмағамбетов Айқай повесінде түріктің ұлттық биін осы ауруға шалдыққан бала дүниеге әкелгенін жазады. Лес Есенберлин алапеске душар болған қос ғашықтың ғұмырын әйгілі шығармасына арқау етті. Асығат Қарагөзбен бірге барса келмеске кетпек болды. Ол шіріп өлсе, мен де шіріп өлем. Ең соңғы тынысым біткенше жанында боламын. Жалғызсыратпай қасында жүріп, азабына ортақ болып, қасіретін жеңілдетем, деп көнбей қойды. Трахеский язва, ол басында оңай болған, кейін аяғы бұлдырып алған. Мұндағы ақ халаттылар тек дәрігер ғана емес. 70 пен 80-ді алқымдаған кісілердің қызы да, келіні де, сырласы да осылар. Олай дейтініміз, өмір бойы осы мекеменің ішіне өзін еріксіз байлаған адам елден жырақ болуды қалайды. Жұрттың шырқын бұзғысы келмейді. Біздің берекелі өмірімізді сырттай ғана бақылап, бізден арыны ойлайды. Оңаша шақырғанда барасың, айтасың. Көкірекке келмейін. Соның бәрі көніп отыр екен. Өзіңді өзің қол жұмсау ол, Алла Тағала оны кешірмейді дейді. Соны біле отырып енді қалайын шыдамайсың енді сен ал. Ойлайсың осы үшін, мен пример қалып қойды, значит. Алла Тағала, көрін, сөйле, айт, бұлар ғибрат алсын дегенде. Енді соған мен неге күнде өтейсім. Ал біз қаншалық ғибрат алып жүрміз, жалпы олар туралы біздің ойымыз қандай. Оларды осынша қысылтып, елден жырақтатқан кім, адамдық ары қайда, демек кім ауру, кім сау? Ой, жаратқан құдірет, мал жанына аманет, тартпағайсың еш қасірет. Дүнияның бар жақсылығын осы балдарыма нәсіп ет. Ербол Түрімбеті, Алмас Нұрдос, Аптап. Қоңырау соғуға не себеп дейсіздер ғой? Алапес тез жұқпайтын аурулар қатарына жатады. Бірақ ондай науқасқа шалдыққандар бет аузының қисайып, денесінің шірей бастайтынына байланысты, өздерін Құдайдың жазасына ұшырап, қарғыс тиген деп санайды. Сол себепті жексұрын атанбайық деп елден безіп, жақындарына жоламай саяқ тіршілік кешеді. Бірақ біз адам емеспіз. Өздерін елден оқшаулап, жақынынан безінген жаны жаралы жандарды сыртқа тебуге тиіспіз бе? Әрі берден соң дамыған елдерде мұндай лепрозория орталықтары Астанада салынады және оған үлкен маңыз беріледі. Біз ешкімді қараламаған емеспіз. Тек осыған назар аудартайық демек болғанбыз. Денсаулық сақтау министрлігіне хат жаздық. Осы салаға жауапты мамандарды шақырып, күрмеулі мәселенің мән-жайын ашуды көкседік. Көріп тұрсыздар, келмеді. Студиядағы қонақтың орны бос тұр. Міне мынау министрліктің бізге берген жауабы. Ол жерге барып, таспаға түсіру мүмкін емес депті. Бітті, сау болыңыз. Жо-жоқ, министрліктегі жауапты мырзалар. Бұлай болмайды. Студияға келгілеріңіз келмесе, сұрақты эфир арқылы жолдаймыз. Қадырлы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов мырза,
сіздің министрліктегі лауазым иелері барлық ұсыныс пікірді осылай жылы жауып тастай бере ме? Лепрозория орталығы Қазақстандағы мұндай жалғыз емхана. Сол себепті де министрлік мамандары орталықтың барлық мәселесін жақсы біле ме? Сіз өзіңіз сол орталықта болып көрдіңіз бе? Алапес ауруын емдеуге байланысты қандай ғылыми зерттеулер жүргізіліп жатыр? Лепрозория орталығы Астанада болуы тиіс деген пікірге қалай қарайсыз? Бұл сізге қойылатын сұрақтардың бір парасы ғана. Бір аптаның ішінде жауап келмейтін болса, келесі эфирден қойылатын сұрағымыз одан да көп және қиын болмақ. Жауап күтеміз. Мына қоңырауды Денсаулық сақтау министрлігінің ұйқысынан ояту үшін соғып отырмыз. Міне, аптаның райы осындай болды. Аптаның аптауына ұрынбай, есен сау жүріңіздер. Әрқашан бір-бірімізді іздеп жүрейік.